Санжар Керімбайдың «Қаныш және ғылыми майдан» кітабының аудио жазбасы. 11 бөлім. Білекті мен біліктінің бірігуі. 1945 жылы 26 маусымда Қажымұқан Палуан Қазақстан үкіметіне хат жазады. Онда бірінші тұрақты пенсия тағайындаса, екінші республиканың 25 жылдығында еңбегі ескерілсе, үшінші үй салып берсе деп өтініш айтыпты. Өкімет басшысы Оңдасынов Қазақ ССР-ның бірінші хатшысы Барковқа ұсыныс хат жазып, Палуанның өтінішін орындауға қаулы шығаруды сұрады. Барков бұл қызметте бір-ақ жыл отырған басшы еді. Ол қарсымын деп қол қоюдан бас тартты. Қажымұқан жастық шағы мен орта жасын Ресей империясы кезінде көне түсінікпен мал жимай өткізген. Ол сияқты өнермен күн көретін сал сері, батыр баһадүрлер бір жерге тұрақтап, қорасына мал жинауды ар санайтын. Мал былай тұрсын, алтын күміс медаль жинап, сандықта сақтауда ондай типтес адамға жараспайды. Оның үстіне даңқы ерте шыққасын, ол мал жимай-ақ ел арасында күн көретін жағдайға ерте жеткен. Қажымұқан келе жатыр дегеннен-ақ палуанның түрін көріп, қасиетінен тәбәрік алып қаламыз деп шұбырған жұртта есеп болмайтын. Жазушы Құлбек Ергөбектің Асантай Әлімовтен жазып алған мынадай естелігі бар. 1942 жылы Бегім Басов деген ұстаздың үйіне бардым. Жұрт абы кіріп, күбі шығып, қарбалас қимылға көшкен. Бала емеспіз бе, жұрт неге сабылып жүр деген оймен терезеден сығаладық. Төрде үстіне ақ көйлек киген таудай кісі отыр. Бұрын да көргенім бар еді. Қажымұқан екенін бітімінен білдім. Сөйткенше болған жоқ, далада ошақ жақтан әйелдердің әлденеге таласып шуласқан үні естілді. «Ай, бізге де берсеңдерші, сендерде бар бала бізде жоқ пей? О несей, бізде балаларымызға тәбір қылайық». Жақындай келе байқадым, әйелдер әлде бір матаға таласып жүр. Бірін-бірі түтіп жейтіндей жан сала шарпысады. Қасымда Бегім ағайдың Тұрарбек есімді баласы бар тұғын. Әйелдер неменеге таласып жүр деп сұрадым. Апам Қажат аға жаңа көйлек тігіп берген. Үстіндегі ескі көйлегін тәбәрік деп әйелдер жапырақтап жыртып бөліп алып жатыр деді Тұрарбек. Осы сәтте шіркін анам тірі болғанда Қажымұқан атаның көйлегінен бір жапырақ тәбәрік алып берер еді деп іштей армандап кеттім. Қажымұқанға баласының аузына түкіртетіндер мен бұтының арасынан ырымдап сәбейін өткізетін әйелдер кезекте тұратын. Баласы жоқ келіндер палуан атасынан бата сұрайтын. Қажы атасы: «Әй жаратушы Алла, тілегім сол бала берсең дана бер. Арғы бергі бабалар әруағына сыйынған елге жомарт дара бер. Дархандығы таудай болсын, жамандығы жаудай болсын. Жақсылыққа жаратылған ел жұртына баудай болсын. Аллаху акбар» деп бата беретін. Қажекең қара басын тойдырғаны былай тұрсын, қасына лесіп жүрген бір қауым елді бір өзі тойындырып ұстайтын. Ұмытылған палуан. Қажымұқан сияқты адамды көшпелі тарих институты мен атасы да болады. Ол 2 ғасырды қақ бөліп өмір сүрген адам. Тарихи оқиғалар мен тұлғалардың көзі тірі куәсі. Патшалық Ресейден бастап империяның шайқалуы, 1916 жылғы ұлт азаттық көтеріліс, атақты Қоянды сияқты жәрмеңкелер, 1917 жылғы 2 бірдей көтеріліс, азамат соғысы, большевиктердің келіп совет билігіне орнауы, Алашорданың ыдырауы, қазақ театрының ашылуы, колхоздастыру, кәмпескелеу, ашаршылық, қуғын-сүргін, Қазақ ССР-ның құрылуын, репрессия, бірінші және екінші дүниежүзілік соғыстың бәрін көрді. Қажылыққа барып Меккені көрген. 19-20 ғасырдағы әлемнің ең мықты палуандармен күресіп, даңқы әлемге тараған. Қажымұқанға ұлы Абайдың да ықыласы ерекше болды. Абайдың 100 жылдық мерейтойы болғанда 70 жастағы Қажымұқан арнайы барып сөз сөйледі. Сонда: «Қалайық, мен Абайдың көзін көріп, қолынан дәм татып, сый-сияпатын көрген бақытты пендемін. Осыдан 40 жыл бұрын Омбыға келгенімде Абай мені іздеп тауып, жолдас Жорасы мен Қарақожа деген кісінің үйіне сыйлап қонақ етті. Мұндай ағалық ізетті ұмытуға бола ма?» деді. Енді бір деректе Қажымұқан Әлихан Бөкейхановтың ақылымен қаржыдан қысылып жүрген жас алаштық студенттерге демеуші болған айтылады. Яғни күрес пен цирктен ақша тапқанда осы ғылым қуған өрендердің мұқтажына жұмсаған.
1932 жылдың ашаршылығында қолында қалған аз-маз дүние мүлкін ұнға айырбастап халыққа таратқан. 1937 жылы репрессия басталғанда Өзбекстанға қашуға мәжбүр болды. Себебі жас алаштықтарға қарасқаны басына бәле болып жабысты. Өзбек СССР-ның бірінші хатшысы Юлдаш Ахунбаев оны қамқорлығына алып, репрессиядан аман сақтайды. 1941 жылы соғыс басталғасын қуғын сүргін тоқтап, Қажымұқан елге оралды. Бірақ оған ел аралауға тыйым салды. Әлі де НКВД-ның бақылауында екен. Палуан ел араласа ұлтшылдық дертін қоздырады деп қорыққан. Мұны естіген Қажекең 50 жыл Ресей атынан күресіп едім, 4-5 күн Қазақстанда көрінсем, зиян келтіретін болғаным ба дейді мұңайып. Содан рұқсат алу үшін Алматыға келді. Алдымен Қалқаман Әбдіқадырдың үйіне түсті. Бірақ 10 шақты күннен соң Қалқаманды соғысқа кетті де қарт палуан Әбділда Тәжібаевтың үйін паналады. 1942 жылдың қаңтарында палуанды орталық комитет хатшылары қабылдап, жүріп тұруына рұқсат етті. Бәрі де майдан үшін деген ұран бүкіл совет халқының қанын бүлкілдетіп қыздырып жатқан. Ұранды естігенде елтімеген адам жоқ. Тылда жесір әйел мен жетім балалар тойып тамақ ішпесе де, алқапта терген масағын майданға жұмсайтын. Сол тұста өнерімен пұл табатын Шара Жиенқұлова, Иса Байзақов сияқты әртістер өз ақшасына танк, ұшақ жасап соғысқа жөнелтіп жатқан. Ұранның екпіні ме, әлде репрессияның ызғарын әлсірету үшін бе, Қажекең тапқан ақшасын майданға жұмсауға кірісті. 70 жасында ел аралап, дүйім жұртқа өнерін көрсетіп, қап-қап ақша тапты. Қаржысына ұшақ сатып алып майданға жөнелтті. 1943 жылы Шалабаев есімді ұшқыш сол ұшақпен қан майданда 217 рет көкке көтерілген. Соғыс біткесін Қажымұқан тез ұмтылды. Жасы 70-ке шыққан қарт палуанның ел аралауға қауқары қалмады. Соғыстан жүнжіп шыққан жұрттың оны бұрынғыдай әлпештейтін шамасы болмай, бір қатық көжеге қарап қалған. Қажекеңдей аңыз адамның жағдайын жасауға өкіметтің де шамасы жетпеді. Палуанның тұрқы. Шовинист Барков Қажекеңнен жәрдем сұрап жазған қатын қоқысқа лақтырды. Бұл әрекетін ақтап алатын бюрократияның көптеген тәсілі бар. Мысалы, кім ол Қажымұқан? Қандай құжат бар? Совет елінің атынан қайда барып күресіпті? Жұрттан не ерекшелігі бар? Майданға көмектессе, одақтағы еңкейген қарттан еңбектеген балаға дейін үлес қосты. Десе, аузыңа құм құйылады. Себебі Қажекеңде құжат жоқ. Ол жастық шағында Ресей империясының атынан күрескен. Біздің ұлтшыл азаматтар оны айналып өтетін жолдар қарастырды. Ғайыптан тайып, Бұлыс академия президенті Қанышқа тапсырылады. Ал Қаныш Әуелбек Қоңыратбаевты жұмсады. Әуелбек Қани Мұратбаевтың мектебінен өткен ұлтшыл ғалым. Тіл әдебиет институтында бөлім меңгерушісі болып жүрген. Оның міндеті аңызға айналған Қажымұқанды нақты тарихи дерекпен анықтап, құжатқа түсіру. Бір туар ғажайып тұлға екенін ғылыммен дәлелдеу. Байқасаңыз, көп кітапта Қажымұқанның дене пішімінің өлшемі кездеседі. Оны академиялық дәлдікпен хатқа түсірген Қаныштың академиясы болатын. Әуелбек палуанның үйінде болғанда оның салмағын, бойын, барлық дене мүшесін сызғышпен өлшеді. Палуанның жалаңаш салмағы 174 килограмм, 11 пұт. Шалбарына 3 метр мата, көйлегіне 6 метр сұрып кетеді екен. Бойы 195 сантиметр. Төбеден белге дейін 77 сантиметр. Белден аяғына дейін 113 сантиметр. Жуан санының қалыңдығы 71 сантиметр. Сан жілігінің тізеге дейінгі ұзындығы 65 сантиметр. Балтыр ені 40 сантиметр. Ұзындығы 58 сантиметр. Табаны 35 сантиметр. Аяқ киімінің мөлшері 54. Шалбарының белі 220 сантиметр. Белбеулігі 170 сантиметр. Жалпақ жауырыны 60 сантиметр. Қолтық етінің жуандығы 50 сантиметр. Қара еті 47 сантиметр. Екі иық ені 56 сантиметр. Мойнының жуандығы да 56 сантиметр. Жатқанда 60 сантиметр. Басының айналасы 65 сантиметр. Білектің саусақ басына дейінгі ұзындығы 25 сантиметр. Ортан саусақтың ұзындығы 14 сантиметр.
Білектің жуандығы 27,5 см. Самайдың жалпағы 9 см. Жақ ұзындығы 24 см. Мұрынның ұзындығы 7 см. Құлақтың айналасы 10 см. Үстіңгі еріннің ұзындығы 10 см. Төбесінің 55 см жерінде шаш жоқ. Шашының ағы 65%. Мұртының әр қылы инедей жуан. Тамаққа бір қол салғанда 5-7 килограмм ет жейді. Бұл палуанның қартыққа жеңіліп, әрі соғыс тауқыметінен қажып шыққан тұрпаты. Бұрын күйлі кезінде Сәбит Мұхановтың айтуынша бір тоқтының етін жеп, бір мес қымызды тауысып ішеді екен. Әсіресе үлкен қойдың 9-10 келі құйрық майын жегенде қасындағы адам шыдап отыра алмайды деседі. Иегі мен бас кескіні жұп-жұмыр. Мойны тым жуан болғасын ұзындығы байқалмайды. Арқа етімен тұтасып кеткен. Оның қай тұстан басталатынын айыру қиын. Арқасында жұмырлана біткен 2 қабат сіңір бар. Астына қол сиярлықтай. Маңдайы жалпақ, бас терісі екелі. Жақын жерде сүйек білінбейді. Үлкен қой көзді. Үстіңгі қабат еті мол, көзді баса төмен түскен. 2 құлағының шеміршегі еттен 1,5 елдей ғана бөлініп тұр. Ерні жырық, тартыңқы. Тісі түгел түсіп біткен. Тамақ жеуі нашарлаған. Көбіне айран, қымыз ішеді. Етті әбден пісіріп баптап жейді. Палуанды ертеулі аттың бәрі бірдей тарта алмайды. Оның үстіне қартайған, бұрынғыдай емес. Арбаға мініп жүруі қиындаған. Жаяу жүрістен де қалған. Алыс сапарға шықпайды. Қатынайтын жолы Шілік пен Темірлан арасы. Әуелбек палуанды өлшеп қағазға түсірген соң оның өмірбаянын жазып алды. Әр түрлі мифтерден тазартылған тарихи тұлғаның нақ бейнесін академиялық жолмен айқындады. Сосын ғылым академиясы басшылығымен хабарласып, оған тұрақты пенсия тағайындаудың жолын іздеді. Жергілікті билікпен бірлесіп өкіметке хат жолдады. Ғылым академиясы тарапынан да жоғары хат жазылды. Қазақ СССР әлеуметтік қамсыздандыру министрі 1946 жылдан бастап палуанға 500 сом көлемінде өмірлік пенсия тағайындады. Кейін Шаяхметов палуанның балаларына 200 сом жәрдемақы бөлетін қаулы шығарды. Бұл кездегі есеппен алғанда қомақты ақша. Ол кезде ғылым ордасындағы академиктер 300 сом алатын. Осылайша палуанның бірінші проблемасы шешіледі. Палуанның насихаты. Екінші проблемасына байланысты ғылым академиясы палуанның өмірі мен ерлігін дәлелдеуге тырысты. Себебі Қажымұқан өзінің наградасын сақтай алмаған. 26 мемлекетте өнер көрсетіп, 56 медаль жеңіп алған. Соның 48-і алтын медаль екен. Мәселен, Ригада жүргенде әкесінің қайтыс болғанын естіп, жолға ақша іздейді. Медальдің жартысына жуығын атақты палуан Вейланд Шульцке тастап кеткен. Ұлтшыл ғалымдар Қажымұқан жайында жыр, дастан, естелік жазуды бастап кетті. Барков сияқты шовинистердің болашақта Қажымұқанның атағына күмәнданбас үшін палуанның атын әдебиетке қашап тұрып жазды. 1945 жылы Нартай Бекежанов қазақтың Қажымұқан палуаны, өнердің бар өзінде алуаны, шетелден 48 алтын алған, қайтпаған асыл туған әруағы деп Қажымұқан жайлы толғау жазды. Оны іліп алған Айтбай Белгібаев деген халық ақыны Оңтүстік Қазақстан газетінде «Жекпе-жек» деген поэма жариялады. Асқар Тоқмағамбетов «Тізесін белдескен мен бүккен емес» деген жыр толғау шығарды. Осылайша бүкіл халық ақындары бір мезетте жан-жақтан жамырап Қажымұқанды дәріптей жөнелді. 1945 жылы 16 қарашада СССР жоғарғы кеңесінің президиумы Қажымұқанға құрмет белгісі орденін тапсырды. Бұдан соң ол кім деп астамсып сөйлейтін Барковтардың мысы басылып қалды. 1948 жылы ғылым академиясының тағы бір қызметкері Қалмақан Әбдіқадыров Қажымұқан деген роман жазып шықты. Ғылым академиясының ұлт үшін қандай нығмет екенін осыған қарап білесің.
Егер ғалымдар шапшаң кіріспесе, Қажымұқан туралы шындықтың бәрі ауыз әдебиетінде айтылатын фольклорлық тұлғаға айналып кететін еді. Тарихи құжаттарды реттеп алған соң, олар даңқты палуанға жеңілдікпен жүріп тұруға мүмкіндік беретін мемлекеттік марапаттарды да алып берді. Осылайша палуанның екінші мәселесі шешілді. Палуанның баспанасы. Алматыдағы азаматтар аңыз адамды Алматыға көшіріп алуды ойлады. Бірақ өмірінің жартысы 19 ғасырда өткен ескінің қазағын Ресейдің қара шекпендісі сияқты оп-оңай көшіре алмайсың. Қажымұқан қазақы дәстүрмен ағайын туысының арасында отырмаса өмір сүре алмайды. Оны көшіру бір ауылдың жартысын көшірумен тең. Болмағасын палуанды Шымкент шаһарына жайғастыруды жоспарлады. Қажымұқанға үй салып беру Оңтүстік Қазақстан облыстық атқару комитетінің төрағасы Дәуленовке тапсырады. Бірақ жасы 70-тен асқан палуанды көшіріп қондыру қиынның қиын еді. Сәбит Мұқанов ел аман, жұрт тыныш кезінде палуанды бір қаладан екінші бір қалаға пойызбен тасымалдаудың қиындығын жазған. Ол өмір мектебі романында бойы 192 сантиметр, салмағы 214 килограмм Қажымұқанды жатқызу үшін бір купені толық босатып, вагондағы екі орындықтың арасына тура келетін 4 аяғы бар жалпақ скамейка қойып, үстіне 2 матрас төсеп, әзер жайғастырды дейді. Ал Брусиловский 1934 жылы Алматыда музыка театр ашылды. Әртістер тұңғыш рет Әуезовтің Айман Шолпан пьесасын көрді. Көрерменнің көптігі сонша театрдың 450 орындық залына сыймай қалды. Осы премьераға Қажымұқан арнайы келді. Бірақ абажадай зор денесі бір адамдық орынға сыймай қалды. Амал жоқ, екі орындықтың ортасындағы білек тірейтін ағашты сындырып, Қажымұқанға бір орынды әзер тауып берді дейді. Палуанның ақ өлімі. Жүріп тұру онсыз да қиындаған алып адамды жолсыз мекенде Шымкентке жеткізу қиямет еді. Шәуілдір мен Шымкенттің арасында тас жол жоқ. Қажымұқан ол заманның моторлы көлігіне сыймайды. Оны ат арбамен ғана тасымалдай аласың. Темірланға жеткенде жол азабынан мезі болса керек. Қарт палуан, мен бәрібір қалада тұра алмаймын. Ауасы жақпайды. Маған осы Темірланнан жай берсеңдер де жетеді, деді де арбадан түсіп қалды. Темірландағы уақытша бір үйге қыстатып, келесі жылы көктемде жаңа үйге кіргізді. Ал палуанға еріп келген ағайын туыс қасындағы Көктөбе ауылына қоныс тепті. Өкініштісі, палуан бұл үйдің рахатын көре алмады. Ол бір жылдан соң бақиға аттанды. Момынның ақысын жемейтін Құдай Қажымұқанның да ақысын жеген жоқ. Оған нағыз момынға тән ақ өлім бұйырды. Палуан қайтыс болғанда қасында болған Есбол ақсақалына да естелік айтады. Біз Темірланның жоғары жағында Боралдай өзені бойында киіз үйде отырғанбыз. Таңғы сағат 4-5 шамасында палуан атам «Есбол, тұр, арбаны жек» деп оятты. Мен тұрып киініп қарасам, палуан ата киіз үйдің керегесін қос қолдап ұстап тізерлеп отыр екен. Маған «Тез молданы шақыр» деп бұйырды. Мен барып молданы шақырып келдім. Палуан ата молдаға «Тездет, оқитыныңды оқы, менің шіләмді түсір» деді. Молда түсінбей «Қой, палуан, сен өлгенше бәріміз қырылып қалатын шығармыз» деп әзілдегісі келді. Палуан атам «Оттамай тездет» деп бұйырды. Молда дем салғанда палуан ата сылқ етіп құлады. Бірден жүріп кетті. Палуан атаның денесін киіз үйді бұзып әзер шығардық. Идеалдарды жинау. Қаныш тұрған ғылым академиясы халық үшін осындай құтты мекен. Олар жаратылыстанудың күрделі ғылымынан бастап, білектің күшімен халқына қызмет қылған Қажымұқан сияқты палуандардың арасын жалғап жатты. Академия күшейген сайын бұл бағыттағы екпінін азайтқан жоқ. Қазақ тарихында феномен ретінде көрінген Қажымұқан сияқты тұлғаның өмірін көзі тірі кезінде естелік етіп, алтын қорға сақтай берген. Жалпы ғылымда қоғам идеалсыз өмір сүре ала ма деген сұрақ бар. Экзистенциалым жоқ деп жауап береді. Олардың пайымынша былай: абсолютті болмыс біздіңше Құдай ұғымы. Тіршілікте өзін тікелей паш етіп көрсетпейді. Оның барлығы адам болмысының бір-бірімен қарым-қатынасында белгілі болады. Яғни абсолютті болмысқа қарай ыңғайланып, ар ұятына салмақ салып, соның талабына көндіккен момындар идеалдана бастайды.
Идеалға еліктеген келесі буын талабы мен ынтасына сәйкес те идеалданады. Еліктеген идеалың бір сәттік мәдениеттің қуыс кеуде өкілі болса, өкінішті қарттық пен абыройсыз өлімге жетектеп әкеледі. Қазір жастар идеал іздеп шарқ ұрады. Көбі Илон Маск, Стив Джобс, Джек Ма сияқты тұлғаға еліктейді. Олардың өмірбаянын жастан оқиды. Біз мұндай жастарды сөкпейміз. Бұл 21 ғасырдағы қалыпты құбылыс. Бірақ мәселенің екінші жағы бар. Қазіргі қазақ жастары өз тарихында 1000 жылда бір туатын тұлғалар болғанын білмейді. Себебі Назарбаев дәуірінде олар қоғамға идеал ретінде ұсынылып, ерлігі насихатталған жоқ. Білмеген уыш еді дегендей, осылардың білмегенінің кесірінен жас буын шетелдің көрген жұлдызына жабыса береді. Қаныштың академиясы келешекті дәл болжаған. Ол Қажымұқан сияқты аңыз адамның өмірін автобиографиялық кітапқа айналдырды. Бүгіндері ақырындап болса да есімі қайта жаңғыра бастаған Күләш Байсейітова, Шара Жиенқұлова, Құрманбек Жандарбеков, Қаныбек Байсейітовтердің өмір тарихы осындай жолмен сақталған. Рахымбек Сатаевтың естелігі соған көз жеткізеді. Ол Академияның әдебиет және өнер институтында қызмет істеп жүрген кезім еді. Құрманбек Жандарбековті кездесуге шақырдық. Ол өмір жолын баяндап 2 сағат сөйледі. Магнитофонға жазып алдық. Бірақ мұнымен іс тоқтамады. Әбділда Тәжібаев ағамыз Құрманбекті әдеби ғұмырнамалық кітапқа айналдыр деп ізімнен қалмады. Ақыры Құрманбек Жандарбеков туралы естелік кітап жазып шықтым. Кейіннен әдебиет институтында Серке Қожамқұлов, Қапан Бадыров, Қамал Қармысов, Сейфолла Телғараев сынды әртістердің де өмірін жазып алдық дейді. Бексұлтан Нұржекеұлы да осындай оқиғаны айтады. Бірде мені Әбілмәжін Жұмабаев ағамыз іздепті. Бардым. Жазушылар одағының 1-ші қабатында отыр екен. Жанында Қаныбек Байсейітов бар. Сол арада танысып, ол кісінің өмірін кітап етіп жазатын болып келістім дейді. Академик Әлкей Марғұлан үгіттемесе, Қаныш жайлы да естеліктер жиналмас еді. Академиктің қатаң талабынан соң бұл істі Медеу Сәрсеке қолға алды. Жазушы жедел кірісіп, куәгерлермен жолығып, деректерді дер кезінде жазып алмағанда бәрі де кеш болар еді. Себебі 1975 жылға қарай Қаныштың көзін көрген замандастары күрт сиреп кетті. 1995 жылы экс-президенттің пәрменімен ғылым академиясы тараған соң бұл игі іс кілт үзілді. Оның кесірінен осы аралықта өмірден өткен неше түрлі тұлғаның не видео таспасы, не ғұмырнамасы жазылмаған. Қарапайым бір мысал, 1998 жыл дүние салған Өзбекәлі Жәнібеков «Тағдыр тағылымы» деген еңбегінде өз өмірін өзі баяндаған. Автор өзі мақтауға қысылып, телегей теңіз ақпаратты не мүлде айтпаған, не шетін шығарғанда қойған. Қазірде Мұхтар Шаханов, Бибігүл Төлегенова, Роза Рымбаева, Дулат Исабеков, Тұңғышбай Жаманқұлов, Мерует Өтекешева, Бексұлтан Нұржекеев, Мекемтас Мырзахметов, Құлбек Ергөбек сияқты тұлғалар тұтас бір дәуірдің тарихын өзімен бірге әкетіп бара жатыр. Алып қалмасаң, ол өкініштің орны толмайды. Ал Қаныш академиясының ойсыраған орны осындайда көрінеді. Қырымның 40 батыры. 19 ғасырдың аяғы мен 20 ғасырдың басына қарай батыста адамның жоғалуы деген проблема басталды. Адамның жоғалуын тез түсіну үшін Диогеннің «адам іздеп жүрмін» деген қанатты сөзін еске алу керек. Адам болмысы басқа тіршілік иесінен немен ерекшеленеді? Несімен құнды? Жауабы қайталанбас болмысымен құнды. Бір адам өзгеден бөліктігімен бағалы. Біреу Құдай жаратқан ерекшелігін басқаға көзсіз еліктеп жоғалтса, болмыс ретінде өзі де құриды. Адамның жоғалу трагедиясы 19 ғасырдың екінші жартысында жойқын екпінмен арындап алға басты. Европа континентін прогресс, ғылыми революция, технология кереметі деген сияқты ұрандар басқан сайын, инкубатордағы балапан сияқты бір ғана стандартқа құйылатын адамдардың қадірсіз түрі пайда болды. Әсіресе Гегельдің бүкіл құбылысты ғылыммен түсіндіруге болады деген философиясы адамға да қолданылды.
Ақиқаты мынау, ешбір ғылым адам болмысының құпиясын аша алмайды. Адам болмысының өзгермес өзегі жоқ. Ол қай жануардың үйіне қосылса, соған ұқсап кете береді. Адамның кім екенін туған сәтте ешкім білмейді. Өлген соң ғана қалдырған ғибратты сөзімен жүріп өткен жолы, атқарған ісіне қарап анықтайды. Европада адам болмысын ғылыммен танып, өзгермес өзегін табамыз деген көзқарасқа даниялық ойшыл Сөрен Кьеркегард «Менің кім екенімді ғылыммен біле алмайсың. Менің шыбын жаным сендер құрған ғылыми жүйенің ішіне сыймайды. Мені олай заттандырмаңдар» деп қарсы шыққан. Арада 50 жыл өткенде ойшылдың айтқаны дәл келді. Ғылымға табынған еуропалықтар мәңгілік болмыстан көз жазып қалды. Себебі болмыс экзистенция жасағанда, яғни бар екенін білдіргенде сөздің құдіретін қолданады. Адамның терең рухани қатпарын қозғайтын құдіретті сөздер болмыстың өзінен бастау алады. Сөз құдіретінен кесілгенде адам болмысы құнсызданып, мылжың мәшинеге айналады. Соған орай былжыр сөзге бітеу құлақ деген мақал шыққан. Осы трагедияны дөп басып байқаған Хайдеггер адамның жоғалуы мылжың сөзден басталады деп ескертті. Мылжың әңгіме, мағынасыз бос сөз адам болмысына қатер төндіретін рухани вирус. Себебі жүріс-тұрысы қисайған пендені түрлі моральдық талаппен уағыз айтып түзу жолға шығаруға болады. Бірақ бос сөздің шырмауына шатылған кісі «Мен ештеңе бүлдірген жоқпын, бар болғаны сөйлесіп отырмыз. Онда тұрған не бар екен» дейді. Бірақ мағынасыз бос сөзмен мылжың әңгіменің кесірінен көңілің тот басып, адами кейіптен алшақтап кететінін аңдамайды. Бұл қауіпті Лев Толстой да байқаған. Біздегі той-томалақтың сәнін бос сөзден басқа ештеңе кіргізбейді деген еді. Тұтас бір ұлт мағыналы әңгіме мен мәнді сөзден ажыраудың кесірінен ұлт ретінде жер бетінен жойылады. Бұл қауіп қазақ қоғамында кәдімгідей қатер төндіріп тұр. Қазақ жұрты соңғы 25 жылда болмыстан келген құдіретті сөздің бәрінен жеріп кетті. Мағыналы сөзден дүр гауһар шашатын жыр өнерінен жалықты. Олардың жыр кешіне құлшынып баратын қазақ қалмады. Телеарнадағы шоу хабардың бәрі бос сөзбен мағынасыз күлкіге бір жола байланды. Той-томалақта да жыршыларға орын жоқ. Неғұрлым жұртты күлдіретін мылжың болсаң, соғұрлым тойдың құрметті қонағысың. Қазіргі ата-аналар сөз өнері дегенді бірнеше шет тілін меңгеруде бұғады. Әсте олай емес. Мағынасыз әңгіме мен пәтуасыз ойын күлкіңді шет тілінде де сөйлеп тыңдай беруге болады. Сөз өнері адамның мәңгілік мұратын меңзеп тұратын киелі кәлам. Олар бастауын киелі кітаптан алады да әр халықтың ана тілінде жыр түрінде көрініс табады. Ата-аналар баласын орыс не ағылшын мектебіне бергенде ата-бабасынан мирасқа қалған сөз өнерінен кесіледі. 20 ғасыр басында көз ашық азаматтар бұл шындықты білген. Білгесін де бірнеше кезекте сөз құдіретіне жабысты. Ауыл аймақта, шалғай өңірде мағыналы сөз ұстаған қандай жырау, термеші, қарт болса, солардың тілінен төгілген мәнді мағыналы сөздің бәрін жинауға кірісті. 1922 жылы 9 маусымда Жетісу өңіріне Шамғали Сарбаев бастаған экспедиция келді. Олар Жетісуда отырған жырауларды тауып, олардың анықтамалығын жасады. Оның бір үлгісі мынадай: Жабайұлы Жамбыл, жасы 68-де, жылы қоян, аздап сауатты. Жатқа білетін өлеңдері Көріғұлы дастаны, Ерназар Бекет, Сүйінбай мен Қатаған айтыстары, Садыр патша мен Жамбыл патша заманы, Тезек төре мен Сүйінбай, Жамбыл мен Құлманбеттің айтысқаны, Шалтабай дастаны және шежірелер мен терме өлеңдер. Көріғұлы жырын 15 күн, ал мың бір түнді 33 күн жырлайды. Оны Құлманбеттен үйренген екен. Ал мұңлық зарлық пен тотының 90 тарауын 3 күн 3 түн жырлайды. Соқырұлы Әпежек, жасы 38-де, жылы тауық, ескіше оқыған, даусы орта, тұратын жері ескі Іле болысы, екінші ауыл.
Жатқа білетін өлеңдері Балғын Батыр қиссасы, Кенесары Наурызбай, Тілеуқабық, Сауда Ишан Махалбай, Түлкі мен кекіліктің достығы, Қасқыр мен түлкінің жолдастығы, Тотының 90 тарауы, өзінің Батима қызбен айтысқаны, қазақтың мақал мәтелдері, нақыл өлеңдері. Көпешұлы Арғынбай, жасы 45-те, жылы барыс, даусы ашық, шала сауатты, тұратын жері ұзын Қарғалы болысы, 4-ші ауыл. Жатқа білетін өлеңдері Ер Шора, Мысырдағы Әбділда Исаның абақтыға салынғаны, Үрстем дастан. Топалаң мен зобалаңға толы 1930 жылдары бұл қайырлыс қиылып түсті. Бірақ сөз құдіретіне бас иетін киелі дәстүр жоғалған жоқ. Қаныш Алматыға оралған соң Әуезов екеуі бұл дәстүрді тірілтті. Әр аймаққа экспедиция жіберіп, ескінің көзін білетін қарияларды жинастырды. Қазірде академия ішіндегі сирек кітаптар қорына барсаңыз, экспедиция жинаған жыр, тақпақ, қара өлең, аңыздар үйіліп жатыр. Олардың бәрін сұрыптап, философиялық анализ жасап, әдеби талдауға түсіретін маман жоқтың қасы. Себебі бұл саламен шұғылданатын ғалымның қадірі жоқ. Оларға дұрыс төлемақы төленбейді. Сөз құдіретінің қандай өркениет туғызарын терең түсінген Қаныш пен Мұхтар қан майдан қызып жатқанда науқандық үгіт-насихат жұмысын жинастырып қойып, мағыналы сөз жинайтын есепсіз экспедиция ұйымдастырды. Қарттардың аузындағы мағыналы сөз күннен күнге азайып бара жатты. Мұндай таным қазақтың бейсанасында бұрыннан бар. Оған дәлел ер қазынасы жүрген із, ел қазынасы көне көз, тіл қазынасы ескі сөз деген тәмсіл. Маңғыстауда отырған 81 жастағы мұрын жырауды алдыратын оқиғасының хаттамасы сақталған. Онда Қаныш бүйдейді. 1939 жылы диалектологиялық экспедиция Қырымның 40 батыры деген жырды жатқа айтатын қарт жыршы тапқанын хабарлады. Алайда жырын жазып алуға мүмкіндік болмаған. 1941 жылдың қарашасында тәжірибесі ғалым Айтбай Хангелдинді Маңғышлаққа жібердік. Ондағы мақсат осы деректің шындығын тексеру. Хангелдин Шевченко қаласында 1,5 ай болып Алматыға оралды. Қарт жыршы жайлы толық ақпарат алып келді. Аңғарғанымыз жыршы Мұрын Сеңгірбаев қазір 81 жаста. Шевченко қаласында тұрады. 18 жасынан жырша танып, Қырымның 40 батырын жырлап танымалдыққа жеткен. Бұрынғы Бұхар, Хиуа әмірліктері мен Әмудария, Сырдария арасындағы жерлерді Каспий мен Қара теңіздің оңтүстік жағалауын аралап шыққан. Есейген шағында Мұрын жырау деген құрметті атаққа ие болған. Қартайғанда есімі ұмытыла бастапты. Қарт жырау Қырымның 40 батыры жырының шығу тарихы туралы бүйдейді. Бұлардың алғашқы авторы Сыпыра жырау болған. Ол шамамен 500 жыл бұрын өмір сүрген. Ол жырды әділ жырауға жеткізген. Одан Нұрым жырау қабылдады. Нұрымнан Мұрын жырауға келген. Өкініштісі Мұрын жыраудың ізбасары жоқ. Айтбай Хангелдиннің айтуынша, Қырымның 40 батыры жыры ерекше құнды әрі көлемді шығарма. 40 бөлімнен тұрады. Әр қайсысы бір-бір батырға арналған. Құрылымы қырғыз эпосы Манасқа ұқсайды. Бірақ көлемі жағынан одан 2 есе үлкен. Әр батыр туралы жыр 7-10 күнге дейін орындалады. Сонда түгел жырды орындап шығу үшін 1 жыл уақыт кетеді екен. Жырдың негізгі қаһарманы мыналар. Бірінші Алатайлы Алтыбай батыр. Екінші Баба Түкті Шаштазиз бен Ер Көкше мен Ер Қосай. Үшінші Парпария батыр. Төртінші Құттықия батыр. Бесінші Ерге батыр. Алтыншы Нұрадын батыр. Жетінші Мұса батыр. Сегізінші Мамай батыр. Тоғызыншы Орақ батыр. 10-шы Қарасай батыр. 11-ші Қази батыр. 12-ші Қарадөң батыр. 13-ші Жұбаныш батыр. 14-ші Сүйініш батыр. 14-ші Сүйініш батыр. 15-ші Көкіс батыр. 16-ші Ертама батыр. 17-ші Бегіс батыр. 18-ші Тана батыр. 19-ші Нәрік батыр. 20-ші Шора батыр. 21-ші Ақжонас батыр. 22-ші Кеңес батыр.
23-ші Жанбай батыр, 24-ші Жаңбыршы батыр, 25-ші Телағыс батыр, 26-ші Шынтас батыр, 27-ші Төрехан батыр, 28-ші Қарабойлы батыр, 29-ші Қазтуған батыр, 30-ші Манашы батыр, 31-ші Тұлақбай батыр, 32-ші Айса батыр, 33-ші Ахмет батыр, 34-ші Алау батыр, 35-ші Тоған батыр, 36-ші Темірхан батыр, 37-ші Әділ батыр, 38-ші Сұлтан Кәрім батыр, 39-ші Шиман батыр, 40-ші Қобыланды батыр. Мұндай құнды мұраны жоғалту ғылым үшін орны толмас өкініш. Жыршы тірі тұрғанда жырларды толық жазып алып, Қазақстанның мәдени мұрасы ретінде сақтау қажет. Хангелдиннің сапарынан түйгеніміз, мұрын жырауды дәстүрлі әдіспен жазып алу нәтиже бермейді. Себебі ол жырды домбырасыз орындай алмайды. Сондықтан толық жазып алудың бірден-бір жолы синограмма жасау. Бірақ Шевченко қаласында бұған қажетті құрал жабдық жоқ. Жырлардың құндылығы жоғары екенін, әрі жыршының қартайып қалғанын ескерсек, істі дереу қолға алу қажет. Қазіргі соғыс жағдайына қарамастан асықтыруға мәжбүрміз. Бұл іс өзін ақтайды. Себебі құнды эпостың жоғалып кету қаупі бар. Мұрын жырауды Алматыға көшіру және оның жырын жазып алуды ұйымдастыру шығыны шамамен 8-10 мың рубльді құрайды. Жырды толық жазып алуға кемінде 10 ай кетеді. Сондықтан бірінші мұрын жырауды Алматыға дереу шақыру қажеттігі жайлы Маңғышлақ аудандық кеңесіне хат жазылсын. Олар мұрын жырауды сенімді жолсерікпен Алматыға қауіпсіз жеткізсін. Екінші, Қырымның 40 батыры жырларын жазып алуға 10 мың рубль қосымша қаржы бөлінсін. Мына стенограммаға қарап, Қаныштың келешекті 100 жыл бұрын болжайтын кемеңгер екенін білесің. Оның сөз өнеріне маңыз бергені сонша, оның танымында Мәскеу маңында өтіп жатқан қан қасап соғыста кішігірім оқиға. Әйтпесе рационалды ақылмен пайымдасақ, 1941 жылдың қарашасында Гитлердің офицері дүрбімен Мәскеуді дәл түбінен тамашалап тұрған. Сталиннің құдайдай сенген қызыл армиясы миллиондап тұтқынға түсіп, аштан қырылып жатқан. Ал мұртты көсем, Мәскеуден қауіпсіз аймаққа кетсем бе, кетпесем бе деп үрей құшағында отырған. Совет адамы үшін соғысы мен жеңісі маңызды саналды. Осындай қилы заманда Қаныш бір аяғы көрде, бір аяғы жерде тұрған қарт жыраудың көкірегінде сайрап тұрған құны жоқ қазынаны қаттап қоюды өзекті іс санады. Ештеңеге қарамастан қарт жырауды Алматыға алдырып, мақсатына жетті. Қазір сөз қадірін ұғынатын адамның азаюынан бұл істің маңызы көрінбей тұр. Бос сөзбен мағынасыз әңгімеден рухани азып, мәнсіз өмірден мезі болған қазақтар болмысқа бет бұрғанда, Қаныш сақтап қалған қазынаның да құны аспандап шыға келеді. Қымбатты тыңдарман, Санжар Керімбайдың «Қаныш және ғылыми майдан» кітабының аудио жазбасының жалғасын тыңдау үшін менің каналыма тіркеліп, подписаться батырмасын басып қойыңыз.